Ну, жас қыз вроде, иә, жас қыз, әжімдері жоқ бетінде. Мына маңдайы болмаса, тек қана маңдайы и көзінің үсті түсіп тұр кішкене. Былай қарасақ, жас қыз, носогубкасы бар кішкене. Бірақ та, мінекей, қарап отқанда мен всегда айтамын, что егер де маңдайда әжімдер болса, значит, көздің үсті кішкене түсіп тұрады. Бұл деген просто закономерность. Маңдайдың маңдайы әжім қыздар, әжім пайда болса, уже в скором времени, кішкене уақыттан кейін уже көздің үсті теріс түсіп бастайды. Мына жерде пока еще нормально, көздің үсті кішкене түсіп тұр, байқасаңыздар, кішкене артық тері бар, кішкене вид такой усталый. Мінекей, бүйтіп не спокойно тұр, иә, маңдайы, мінекей, спокойно тұр. Бұл Тик Токтан алынған видео, просто бір қыздың, америкалық Тик Токтан алынған бір қыздың түрі. Қозғалмай тұр, маңдайын қозғалтпай тұр, бірақ та уже әжімдер бар, байқап отырсаңыздар. Және де неге бұндай әжімдер пайда болады? Тіпті, мінекей,